абай облысында жедел медициналық жәрдем көліктерінің 70 пайызы тозған қазір денсаулық сақтау басқармасы автопаркты лизинг арқылы жаңартуды жоспарлап отыр жыл соңына дейін 93 жаңа көлік алынады ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында 65 дәрігерлік амбулатория ашылады ауыл аймақтарда фельдшерлік және медициналық пункт салу көзделген бұл мақсатқа бюджеттен он миллиард теңге жұмсалады эти автомобили жаңадан алынатын көліктер облысымыздағы барлық аудандарға тең бөлінеді семей қаласында орналасқан облыстық жедел жәрдем станциясына да жаңа техника беріледі соңғы рет жедел медициналық жәрдем қызметінің автопаркі 2020 мың жылы коронавирус кезінде жаңартылған еді ол кезде барлығы 31 бір автокөлік сатып алынды